Ассалаумағалейкум достар. Күні кеше Дубайдағы демалып ес алып жүргенде бір Ресей азаматшасымен танысқаным. Ол Ресейдегі блогер. Сол кезде олардың таңғалатыны, сіздерде YouTube бар, Facebook бар, Instagram бар, TikTok бар дейді. Бізде олардың біреуі жоқ дейді. Не себепті олар жоқ десем, себебі оларда соғыс болып жатыр. Өздеріңіз білетіндей, Украина мемлекеті мен Ресей мемлекетінің арасында кикілжің болып жатыр. Сол үшін достар, біздер уақытты босқа өткізбей, Facebook-пен болсын, Instagram, TikTok, YouTube болсын, кез келген өзіміздегі ұнайтын видеоларды міндетті түрде, өте сапалы түрде емес, өзіңізге қалай ұнайды, соны TikTok-қа жүктеу арқылы көптеген ақша табасыздар. Ол TikTok қазір сондай видеоларға көп видео салған сайын, лайктар көбейген сайын, және жақсы комментарий қалдырған сайын көп ақша төлейді. Қазақстанда TikTok өте қарқын дамып жатыр. Пікірлеріңізді қалдырып кетсеңіздер.